Қайырлы күн, қымбатты оқырмандарым. Ал енді бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Қазір кішкене салонда өзімнің көмекшілерімді күтіп отырып, уақытым болып тұр, сол сіздермен бірге сұхбаттасуды жөн көрдім. Бүгін сағат 5-тің кезінде Нұр Отанда үлкен жиналыс болады. Жақ ете қалдыңыз ғой дейді Алтынгүл, көп рахмет. Амансыздар ма? Сәлематсіздер баршаңызға. Қал жағдайларыңыз қалай? Бізде Нұрсұлтанда күн суып, кішкене көңіл күйде суып қалғандай болып тұр. Бірақ мойымаймыз. Жасарып кетіп сіз тфай-тфай деп жатқан Арай Темір ханыға жағдай, көп рахмет. Бізде көршілер ремонт бастады. Көршілер дарылдатып жатыр. Сізбен жолығам деп армандап кетем дейді. Сәлематсыздар ма? Менде қазір енді сайлау алды бағдарлама, осы кәдімгі партияға праймерзге кетіп бар жатқан бүкіл жұмыстарымызбен, проектлармен жүгіріп жүрмін. Керемет, өзімнің ішімде жанарым жанып тұр дейді ғой, сондай жанып, бір құлшынып, өзім билікке кетіп бара жатырмын. Себебі шынымен халыққа қызмет еткім келеді. Халыққа қызмет еткім келеді, өскім келеді, өзім секілді ғып өсіргім келеді. Қазақтың келіншектерін, өзімнен сіңілілерімді, маған осы соңғы кезде партия туралы көп сұрақтар қойып жатыр, соны сіздерге айта отырайын. Қостанайға сәлем. Жимок 87 дейді, керемет болып отырсыз дейді, рахмет. Мен өзім осы 5 жыл бойы әйелдермен жұмыс деген кезде энергия бітіп бар жатыр, ештеңкеге желание жоқ, сізді құлшынысты қайдан алып жатырсыз дейді. Мен енді 20 жыл бойы еңбектің адамымын ғой, осы 40-қа келгенше негізі еңбектің адамын. Атанам солай тәрбиелеп қойған, мамам солай тәрбиелеп қойған. Мен постоянно еңбектен мотивация аламын. Сізде жұлдыз аурумен ауырып кетпесеңіз болды дейді. Негізі жұлдыз аурумен ауыратындай халде ондай жаста емеспін қазір. Мен қазір ақыл тоқтатқан, өзіме не керек екенімді нақты білетін, сосын ақша көрсе адасып кететін, немесе атақ көрсе адасып кететін ондай жаста емеспін. Содан кейін еңбегім жасап жүрген ол сіздердің көздеріңіздің алдында. 5 жыл бойғы еңбегімді, менің сонау Қошмамбеттегі ауылдамды, ауылдан келе жатқан ана жол құм мен қыздар салып берген видеоны көрсеңіздер, ол жерде де байқаған шығарсыздар, менің бүкіл өмірім сол жерде тұр. Сондықтан мен өзімнің еңбегіме, өзіме сенем. Қанша жылдан бері жасаған нәрсем өте көп негізі. Шынмен мен әйбәт қызбын. Көп нәрсе істеп жатқан еңбегім өте қыруар. Қаншама қыздардан маған әйтеуір өзіңді мақтап шаршамайсың дейді. Если себя не похвалишь, кто тебя похвалит дейді. Сіздерге жақсы көңіл күй сыйлайын деп, сіздер де өздеріңізді жақсы көріңіздер. Мысалы, енді кішкене психологиямды айта кетейін сіздерге. Мысалы, адам неге біреуден қорқады? Мысалы, көп маған хат жазып жатады. Менің жүрегімде қорқыныш бар, шешемнен қорқам, айта алмайым деп жас қыздар жаз жатады, 14-15 жастағы қыздар жаз жатады. Немесе үлкен апалар жаз жатады, жасым 60-та, қызым 35-те, бетіне қарап сөйлемейді, келіннен қорқам, балам не деп айтады деп қорқам дейді. Немесе әйелдер хат жазады, күйеуіме сөз айта алмаймын, күйеуім тиран, мен одан қорқам деп. Қорқыныш деген нәрсе білесіздер ма неден? Махаббаттың жоқтығынан. Мысалы, иттен адам қорқады, бөтен иттен. Мысалы, қазір бір алаба ит келіп, мына жерде арпылдап тұрса, қорқасыз. Ал бірақ та сол дәу, жаңағы зор алаба ит, ол сіздің күшігіңізде, күшік кезінен асыраған өзіңіздің итіңіз болса, одан сіз қорқпайсыз. Сіз оны жақсы көріп тұрасыз. Себебі сіз оны күшік кезінен баптадыңыз, бақтыңыз, жақсы көресіз. Адам адамнан қай кезде қорқады? Адамды жек көргенде қорқады. Түсіну өте қиын.
түсіну өте қиын. Егер де күйеуіңізден қорқсаңыз, значит, вы его не любите. Жүрегіңізде махаббат жоқ. Адамдар жақсы көрген адамынан ешқашан қорықпайды. Кейде мен бір отбасыларға айналадағы өзімнің анализ жасап, өзімнің замандастарым, өзімнің туыстарымның отбасыларына қараймын да, 13 жастағы бала, 10 жастағы бала ата-анасынан қатты қорқып тұрады. Бірдеңке білдіріп қоюға қорқып тұрады, өтірік айтып жатады. Мен сол кезде білемін да, ата-анасы мен баласының арасында махаббат жоқ екен. Ол любой ана, любой әке жақсы көреді баласын, бірақ балаға сол міндетті деңгейде өзінің махаббатын бермегеннен кейін, өзінің жылулығын бермегеннен бала әрдайым қорқып отырады. Күйеуіңізден қорқсаңыз, ер адам өзінің әйелінен қорқып тұрса, демек жақсы көрмейді. Сен өзің жақсы көрсең, ол қандай құбыжық болсын, ол қандай тиран болсын, сен оны жақсы көріп тұрған кезде, сен одан қорқпайтын боласың. Сол үшін мен бірінші күннен осы Инстаграмға келгеннен, бүкіл сабақтарымда, семинар сабақтарымда әрдайым айтатыным тек махаббат. Махаббатты үйрену керек, кәдімге жақсы көріп, жақсы көру деген нәрсені үйрену керек. Сол кезде сен өмірің мынандай дұрыс бағыттарға тұрып бастайды. Сен жүрегіңнен шынымен махаббат шыққан кезде, сен шынымен өзіңнің қасыңдағы адамды жақсы көріп бастаған кезде, сен одан ешқашан қорықпайтын боласың. Сен ол сенің бұрыннан танитын таныс адамың. Егер де сенде любой бір қорқыныш тұрса, мысалы бастықтан, иә, значит, сен оны жек көресің. Сен коллективта бастықтан өте қатты қорқасың, значит, сен оны жек көресің. Бастықты жақсы көру керек. Мен бұрынғы мына жұмыста біреуге жалданып істейтін адамдарға айтатыным, ешқашан үш адамның басын қосып бастық болып отырған адамның өзін жамандауға болмайды, жақсы көру керек. Ол сол жеке кәсіпті зерттеп қойды, саған сол айына тамақ беріп отыр, сенің отбасыңа ол нан кіргізіп отыр. Сондай адам ол. Оның ақылы, парасаты, немесе бір, білмеймін, қандай да бір ойы сенің отбасыңа, айлық табысыңа саған нанын тауып беріп отыр. Ал біз отырамызда ол адамды жамандаймыз, иә? Отырмап, мысалы, бастық адамды, бізге нан беріп отырған адамды. Оның жаңағы түрлі оған ерлік тәріліп қоямыз. Потому что мы его не любим. Бара жатқан жеріңді жақсы көру керек. Өзіңнің отаныңды, өзіңнің еліңді, кәдімгі адам өзі махаббатқа үйрену керек. Мен билікке кетіп бара жатқан кезде де осы махаббатты үйреткім келеді, мейірімді үйреткім келеді. Бізді алдында да айтып жатырмын, Астана мықты қала. Астана деген бір дамудың, өсудің, ақшаның, амбицияның, осы мынандай бір керемет болам деген адамдардың қаласы. Бірақ осы Астанаға 90 жылдары сол бір суық кезде борандатып келген алматылықтар, южандар бір амбициялармен өсем, дамыйым деп келді да, бірақ отбасының энергиясын Алматыда тастап кетті деп ойлаймын. Алма Астанада бақытты отбасылар өте аз. Ерлі-зайыптылардың энергиясы бір-бірімен қатты таласып жатыр. Әрбір отбасын шықсаң Астанадағы бір-бірімен жарысқан, бір-бірімен ерегескен бақытсыз отбасылар. Сондықтан мен өзімнің түсінуіммен, өзімнің қабілетіммен, өзімнің бір жүрегімдегі талантыммен осыны түсіндім. Иә, өсу керек, даму керек, арға қарай амбиция дейді, алға қойған мақсаттар, сенімдер адамды алға қоятын. Бірақ ең басты мәселе ол отбасы. Адам өзінің отбасын бір реттеп алмағанша, ол ешқашан жаны тынышталмайды. Ол ешқандай бір басқа ақшадан, немесе бір бизнестан, карьерадан, атақтан, мынандай қанша медальдар оны жерінде жарқырап тұрса да, отбасында жан тыныштығын түсінбеген, отбасында өзінің махаббатын таппаған адам, ол әрдайым бір нәрсе жетпей тұрады. Сол үшін мен осы билікке отбасының энергиясын комментарийді қосып қояйын. Отбасының энергиясын, осы мейірімнің энергиясын, ананың энергиясын бергім келеді. Ана деген қандай? Ана ол ешқашан сені осуждать етпейді. Сені мүмкін әйелің тастап кетер, мүмкін күйеуің тастап кетер, мүмкін сені бүкіл әлем тастап кетер. Бірақ ана қанша болса да баласының аузына су тамызып, ол жас болсын, ол кәрі болсын, әйтеуір сүйретіліп жүреді баласы үшін. Сондықтан биліктің, шынымен биліктің анасы болғым келеді.
билікке сол аналардың тілегін жеткізгім келеді, айтқым келеді. Себебі өзім анамын, өзім күміс алқалы көп балалы анамын. Бұл бекер атақ емес. Мақтанасың дейді ғой, мақтанам. Бір-екі баласын қоярға жер таппай жүрген адамдар өте көп. Менің жасағанымның жартысын жасай алмай жүріп, мені шықыған адамдар өте көп. Жаңағыдай қалай айтсам екен, бірінші менің жасағанымды жасап алу керек. Мен 5 жыл қандай еңбек еттім, халыққа қандай қызмет еттім. Жасап жатқан еңбекті еңбек екен деп бағалай білу керек, түсіне білу керек. Әйел мотивациясын жоғалтпау үшін не істеу керек дейді. Әйел мотивациясын жоғалтпау үшін не істеу керек дейді. Әйелде біз қазір еркек болып кеткен әйелдеріміз ғой, көбіміз отбасында да, үйде де, қызметте де еркек болып кеткенбіз. Еркектің энергиясы басым бізде. Әйел жеңіл үйрену керек. Қандай? Өзінің қылығымен, өзінің әйел екенін, нәзік әйел екенін жеңіл үйренген кезде, мына шашке ойында бар ғой. Бір шашкеңді беріп қойсаң, екі жеп биге шығасың. Сол секілді жеңіліп үйрену керек. Жеңілуді білу керек. Жүректеріңізден айналдым. Әкемді кешіріп, әкеме махаббатым күшейіп жүр, альхамдулиллах, тәубаға келіп кешірімді болдым, жолдарым ашылып жатыр дейді. Өте тамаша. Ол әке деген адамға, мысалы, байлықтың, биліктің, кәсіптің энергиясын береді, күшін береді, духын береді. Ана деген отбасылық, мейірімнің, махаббаттың күшін береді. Сондықтан екі жағыңызда мықты болу керек. Екі жағыңызда мықты болу керек. Қалай жеңілесің дейді? Мысалы, жеңілген кезде қалай жеңілесің? Мысалы, күйеуіңмен үйде қандай да проблема болды, немесе коллегаңмен қандай да проблема болды сен басыңа келген, е? Сен қалай шешесің? Сен ұрсасың, өзіңдікін ақтайсың, өзіңді керемет деп санайсың. Бірақ кез келген адам, айт жамалға сәлем, кез келген адамда жаңағыдай бекер адамдар жібермейді, иә? Адамдардың бәрінде әйтеуір бір нәрсе болып тұрады. Сондықтан кез келген адам саған қазір сөйлеп жатқан, күйеуің болсын, коллегаң болсын, ол бекер дүние айтып жатқан жоқ, сені өсіру үшін айтып жатыр, сенің ойыңды толықтыру үшін айтып жатыр. Жасым 47-ге келсе де қырсық мінезді жеңе алмай жүрмін, Еркежан дейді. Мен былай ғой, қыздар, негізі біз деген біреуге қараймыз да, мына Инстаграм деген лидерларды шығарып жіберді да, энергиясы мықты, осы мен секілді жалмаңдаған пысық әйелдер мықты болып шығып алды да. Бұл бір шетінен психологиялық тұрғыдан қарасақ, морально адамдарды бір идол жасап аласыздар да, адамдарды, ой, ананың мінезі жақсы екен, мынаның өмірі күшті екен, мынау деген күйеуге шыққан екен, немесе мынау ойбай күйеуге шықпаса да күшті екен деген секілді өзіңе бір портрет жасап аласың да, соған табынып кетесің. Өзіңнің ішіндегі өзіңнің жақсы қабілеттеріңді, жақсы қасиеттеріңді көрмей қаласың. Сондықтан без фанатизма, менің бұрыннан айтатын тақырыбым, мен сіздерге айтатын, ешкімге табынбау керек. Ешкімге, еш нәрсеге, ешқашан табынбаңыздар. Пенде деген, мысалы, алдында айттым да, бір немде Инстаграмда қарап қалсам, Мақпал Жүнісов апайымыз анасының алдында сахнада иіліп, мамасының алдында кеп айтып жатыр. Енді керемет сөздер, Мақпал апайды шынымен одан бұрында жақсы көремін, одан әрі жақсы көріп кеттім. Айтады, анашым, мен пайғамбар емеспін, пенде екенімді біліп, менің бүкіл қателерімді кешіріп деп сондай сөйлеп жатыр да. Сонда адамдардың бәрі пайғамбар емес. Біз пайғамбар болсақ, періште болсақ, бұл жер планетасында жүрмес едік. Адамдар пенде. Пенделерге ешқашан қызықпаңыздар. Мысалы, менің өзімде қара басымда қате көп, дұрыс жасамаған істерім көп, амалдарым көп, дұрыс емес айтып қалған мінезімнің ішінде де, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, қырсық мінезім бар деген секілді, менде де ондай нәрселер өте көп. Бірақ сіз өзіңізді сол қабылдап, өзіңіздің сол қырсық мінезіңізбен, сізде натура сондай. Ол деген, менде деген ер мінез бар екен деп, менде де бар ер мінез, менің нағашыларым адай, менде де бірінші айтып тастап, бірінші тіке бәрі нәрсені айтып тастап, аяқ жағында ойбай, мен не айттым, не істедім деп ойланып жатамын.
Сондықтан адамда ол іште қырсықтық мінезде, іштегі қандай да бір нәрседе ол өмір сүру үшін өте қатты керек деп ойлаймын. Мысалы, қорқақ болсаңыз, қорқақ та болу керек адам, қорқу керек, оны қорықпай шаба бергеннен бір жерде басын құлап жатқан ол несі жақсы. Сондықтан өзіңізді өте қатты жақсы көріңіз, қырсық мінезіңізбен жақсы көріңіз. Ұнаймын, осы қалпыммен, осы әңгімеммен өзіме ұнаймын деп. Я өмірде қандай да бір қиыншылықтар келіп жатса, жаңағындай адамдардан, Алладан, пендеден ең бірінші принцип мен бастан айтып жүретін пендеден келетін сынақ ол түкте емес. Алла сынамасын. Алла тағала сынаса, мен сол кезде өте қатты қиын болады. Сондықтан жаныңызды ауыртып отырған сөздерімен, ол сіздің туысыңыз болсын, ол сіздің жақын досыңыз болсын, кім болса да жаныңызды ауыртып жара салып болса, Аллаға бірінші айтыңыз. Осы пендеден беріп жатқан сынағыма көндім, шыдаймын, Алла тағала жолымды аша көр, тек өзің сынама, тек өзің сынама деп қорқынышты қазір, е, коронавирус болып жатыр, түрлі жан. Кешірім өтінемін, маған телефон шалып қалды, комментарийді тағы да қосайын. Батима апай қосылып отыр екен. Қалай бизнес бастауға болады дейді. Бизнесті ойланбай бастап кету керек. Негізі мен көп нәрсені ойланбай бастап кетем. Ойланбай бастап кетем де, сосын әрекет істей беремін, істей беремін, істей беремін. Сайлау қай күндері болады дейді. Сайлау 1 октябрьден 3 октябрь күндері болады. Сізге қалай дауыс беруге болады? Есіл ауданы тұрғыным дейді. Оо, Есіл ауданы тұрғыны болсаңыз, вот нағыз сіз маған дауыс бере алатын адамсыз. Праймериз деген сайт бар. App Store-дан Праймериз дегенді қазір көшіріп алыңыз. Мына как Instagram-ды көшірген секілді App Store-дан немесе Play Market-тан. Сол жерден көшіріп аласыз да, содан кейін сол жерге өзіңіздің еніңізді теріп регистрация жасайсыз. Содан кейін бір күні онлайн ашылады дауыс беру. Сол кезде сіз тіркелесіз, егер сіз Нұр Отан партиясының мүшесі болсаңыз. Сынақтан сынбай өту үшін не істеймін дейді. Жаным гүл жайына тұрсы Муатова дейді. Өмір өзі сынақ. Бір сынақты жеңсен келесі сынақ келіп жатады. Өмірде сынақ ол мен ойымша адамның жаңағы өмірі бітпегенше ол сынақтар келе береді. Ол сынақ бізді шыңдайды. Ол сынақ бізді өсіреді. Сынақтан қорықпау керек. Сынақтан қорқа берсең, ол сені қорыққанға қос көрінеді дейді ғой. Артқа тарта береді. Сосын адам өзі бір қалай айтсам екен, жоғарғы бір деңгейге, мынандай баспалдақпен, ой, рахмет айтсам ол жаным. Бір баспалдақпен біздің өміріміз әрдайым өсу ғой. Өсіп жатқан кезде өзі жан-жақтан сынақ қаптап кетеді. Сынақтар, жаңа сынайтын адамдар, ақша мен сыналып кету мүмкін. Қазақта сөз бар ғой, 9 әйелдің толғағы бір күнде кепті деп. Сондықтан кейде өзі бір адам, самолетта бір орнынан бір жоғары ұшар кезде турбулентность болады дейді, адамды дірілдетеді. Сондай бір дірілдер пайда болады екен. Сондықтан бұл сынақтың өзін сізге бір Алла тағаланың белгісі, сізді жоғары өсіруге, сізді жақсы ақшаларға, жаңа деңгейге, жаңа махаббатқа, жаңа бір күшке сізді шығарып жатыр деп ойлаңыз. Ол айтады ғой, адамның басында не тока өтпейді. Адамның басында түрлі нәрселер өтіп жатады, е? Жала жабу да бар, аяқтан шалу да бар, түрлі енді сынақтың неше түрлі атасы мен көкесі болып жатады. Бірақ адамның жүрегінде ниеті дұрыс болу керек. Ниетің дұрыс болса, Алла тағала өзі бір шешім шығарып береді. Ең басты ниет. Мен мысалы жас қыздарға, сіңлілеріме айтайын. Мысалы 2002 жылдары, бір 4-5 жыл мен күйеуге шығып тұрмыста болған кезде өте қатты сынақ болды. Именно отбасылық принциптарында өмірімде. Сол кездерде мен өзім Аллаға бір ішімнен өзіме өзім жүрегіме дейма, жаныма дейма өзім уәде бердім. Алла тағала мен шамам жеткенше мықты отбасы болам. Менің жолдасым үлгілі әке, үлгілі күйеу болады.
мен өзім сол үлгілі ана, үлгілі әйел боламын. Бүкіл әлемдер, әлемдегі адамдар адасып жатса да, мен адаспаймын. Мен шатаспаймын. Тек сен маған осы отбасылық бақытты берші, Алла. Мен саған осы шатаспаймын, қателеспеймін, жаман әдеттер жасамаймын. Мен осы отбасын таңдап алдым. Менің жолым, менің принципім отбасы. Бүкіл өмірімде қандай бір моменттер болса да, ол бизнес болып кетсін, ол көп ақша болып кетсін, ол билік болып кетсін, ең бірінші менің приоритетім ол менің отбасым. Мен осыны бірге қоям. Сен қазір менің жүрегіме осындай жамандық беріп, сынақ беріп, отбасы энергиясын сен менен алып алайын деп тұрсың, отбасын. Біз енді ажырасып кетейін деп тұрмыз. Егер де сен осыны бізді ажырастырмай қалдырсаң, мен саған уәде беремін, Аллам. Мен қазақтың ең үлгілі отбасы боламын. Ол кезде ауыл қазақтың деген сөз жоқ. Осы ауылдағы прям деген отбасы боламын деп уәде берген болатын. Содан кейін мына өзімнің енді ол ішімдегі мүмкін бір өжеттілік мінезден шығар. Еш қашан ол принциптен ауыт қалған жоқпын. Енді билікке кетіп барғандағы принципім де сол. Қазір қоғам шаттасып жатыр. Хаос болып кетті. Кімге сенеміз, түрлі секталар, түрлі бірденкелер, адамдар өтте кімге сенерін білмей кеткен заман болды. Сол кезде мен нақты айтарым да, сауатты, зиялы қауым деді ғой, менің өзімнің зиялы көзқарасым, менің адекватный осы қазақ әйелі ретіндегі айтатын нәрсем, билікке де қазір кетіп барғандағы менің депутаттықтағы сайлауалды бағдарламам барлығы осы отбасы мәдениетіне байланысты. Әйелдің саналық өсуіне байланысты. Әйел адам үйде өзін жағдайын қазақша айтқанда төрт бұрыштығын алса, ол деген жаңағы бриллианттар, шубалар немесе квартира, машина емес, ол нәрсе сізге түк бақыт әкелмейді. Әйел өзін саналы мықтылыққа өзін үйретіп алса, ол біліммен келеді, ол ақылмен келеді, ол парасатпен келеді. Сол кезде ол отбасына да, отанына да, ер азаматына да барлық жағынан күшті болады. Сосын сізде мықты принциптер болу керек. Қайда кетіп бара жатсыз? Жаңағы мен сол 25 жасымда өзіме мықты принцип қойдым. Мен ажыраспаймын. Мен осы жігітіммен до конца көремін. Егер ол мені тастап, ажырасып, өзі барып сотқа жазып сөйтіп жатса, бүкіл әлем шатасып жатса, мені жаңағы қайын жұртым есікті далаға шығарып тастаса, енем қуып жіберіп жатса, онда көнем. Бірақ өзімнің құлшынысымнан мен осы адамнан жақсылықты табам. Қазіргі заманда жаңа адамды табу ол деген 6 секунд болып кеткен. Мына жас отбасыларға айтам, жаңа адамды табу ол баяғы біздің әкелеріміздің 50-ші жылдары, 60-ші жылдары дискотекаға барып, жаңа на 9 девчонок, на 10 ребят деп өлең айтып тұратын заман емес пе? Тісін шығып қорқып. Телефонға кірдің, болды саған жаңа дос, жаңа махаббат, жаңа білмеймін любовник бәрі табылып тұрған заман. Қазір сондай бір ағылған ақпараттың адамдардың қадірі бір-біріне кетіп қалған заман. Қыздарда да жігіт көп, жігіттерде де қыз көп, өте көп. Именно адамдар мына бүгін біреуін алады да, ертең екіншісін, одан кейін үшіншісін, мынау болмады ма, все будем искать келесісін, сондайға кетіп қалған адамдар. Иә, сондықтан мына бір деңгейдің түбіне жету үшін, бизнестің түбіне жету үшін бизнес тренерлер қалай айтады? Сен түбіне жетіп соны жақсы көруің керек. Соның түбіне жетіп, жілігін шағып, майын жеуің керек. Сол кезде саған бизнес ашылады. Қазақта да мықты психолог қой біздің қазақ атамыз. Өзі бірақ сөзбен айтқан. Мал мен мал болсаң ғана мал болады деп. Жаңағы қой бағып жүрген қойшы, сол малмен бірге мал болып, күні-түні сол малмен бірге өмір сүрген кезде, сол кезде малы мал болып, төлдеп көбейеді. Сол секілді сен өзіңнің алған бір нақты тура қазір, білмеймін осы прямой эфирде өздеріңізге жазып қойсаңыздар болады. Менің принципім мынандай. Шешіңіз өзіңізге. Мысалы, уже сізде шын мысалы шыдай алмайтын процесс болып тұрса, отбасында ажырасу, жұмыс ұнамайды, вот осы жұмыстан кетемін, немесе мына бизнес ұнамайды, мен осыдан кетемін, немесе осы бизнестің түбіне шығам, ең бірінші шешім қабылдау. Ең бірінші өзіңізге шешім қабылдаңыз. Мен мысалы билікке барғанда да саналы түрде өзіме шешім қабылдадым. Мен халыққа қызмет етемін. Менің білетінім өте көп. Мен еңбекқормын. Менің жасаған нәрсемді бірді екілі адамдар жасай алмайды. Бұл бір кеуде келген мақтаныш емес. Бұл менің нағыз өзімнің шындықты айтып отқан. Мен мысалы
түбіне жетіп тұрмын ғой, түбіне. Психологияны оқыдым ба, түбіне жетіп майынша жүрегін ашып тұрмын. Бизнесқа кірдім ба, сол бизнестің түбін жедім. Бизнес деп енді өтіп көпіріп айтуға ұят, кәсіп, жеке кәсіп. Сол өзімнің деңгейімде, ауылдың деңгейінде соны гүлдетіп, соны сол уровеньде, ол енді мына астаналық адамдарға ол бір күлкілі нәрсе шығар, ол жердегі оборотта. Бірақ соның түбінде жеттім. Отбасы дедім ба, енді Алла сақтасын. Шайтан бір күнде адастырам десе, кез келген адамды араластырып жіберуі мүмкін. Мен өзіме де, күйеуіме де ертең қандай боламыз, 100% сеніммен айта алмаймын, иә. Бүгін бақыттан басыма қатып отыр, а ертең қандайдан қатып отыратын белгісіз. Бірақ кез келген нәрсенің түбіне жеткен кезде, кез келген нәрседен тура бүгінгі өзімнің жігітіңмен сол отношениені қазу арқылы, жету арқылы сен келесі деңгейді өзіңе таңдап аласың. Келесі деңгейге өзіңнің бір күшің пайда болады. Мына Алла бір жолдар бит саған аша береді. Алланың шеберлігі өте керемет. Шебер ғой Алла деген дауыс қалай береміз дейді, оны енді депутат боламын деп айтатын едіңіз, міне оның жолындасыз дейді. Я мен Астанаға келгелі, мен өзім саналы түрлі билікке барам деп ойладым. Себебі жасайтын жұмыс, идеялар, проекттар миымда өте көп. Миымда шынымен атқаратын жұмыстар өте көп. Сосын саналы түрде келіп тұрмын ғой, мен жаңағы мүмкін 10 жыл бұрын келсем, бұндай сенім менде болмас еді. Немесе 10 жыл кейін келсем, мүмкін мен бұндай қазіргідей энергиям болмайтын шығар. Бірақ дәл қазір мен өзім білем, менің күшім, менің қуатым халыққа керек, әсіресе әйелдерге керек. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Еркін тақырып деп баяғыда қазақ тілден апай айтушы еді. Бала тілінің шықпауының психосоматикасын айтыңызшы дейді. Енді ол әртүрлі жағдайда болады, оны медиктарға да қаратсаңыз болады. Ол генетикалық, жаңағы әкесі мен шешесінің өзінің бір нелеріне қарсы болуы мүмкін. Бірақ көбінесе баламен сөйлесу керек. Демек, баламен сөйлеспейсіздер. Мына карантинда көп адамдар айтты, өнер адамдары да, тіпті Тұрсынбектің өзін бір неде сұхбатта бірге болдық та, неде телевидениеде сол жерде айтып отыр. Кішкентай баламның тілі шықпай жүрген, осы карантинда бәріміз сөйлесіп, соның тілі шығып кетті дейді. А, семшік едім. Все, жаным, қазір рахмет. Уржардан сәлем дейді. Баршаңызға сәлем. Уржар Семей облысы, Семей жақ. Құрлай ханым, Қазақстанды как Дубай едіңші дейді. Ол сізбен менің қолымда. Мен енді бара салып тауы қопарам деп керемет бір уәде айтып, ойбай қырам, жорам деген емес. Бірақ мен өзімнің саналы түрде, өзімнің шамамда біраз нәрсе өзгертуге күшім жетеді. Ол бір революция жасап емес, кәдімгі революциямен. Я бір күнде үш формуласын 28 рет жасайсыз. Тамақ ауруының психосоматикасы ол жаңағы біреуге бір нәрсеңізді айта алмай жүрсіз. Енеммен жақсы емеспін, жек көрем дейді. Енді осы ене тақырыбы туралы мен көп әңгіме айтқам. Посттарымда да, YouTube каналымда да енді ене мен келін тақырыбы өте көп. Осы соңғы таңғы эфирлерде мен 7 июльден 7 қыркүйекке дейін таңғы эфирде 2 ай отырдым. Күнде таңертең бәйтеректің жанында Алладан елім үшін, халқым үшін тіледім. Себебі мына көп данышпандар, энергетиктер, эзотериктер, енді әр қайсысын бір оқып атасың, интернет әлемінде бәрі көп қой. Сол жерде айтып жатты, осы қыркүйек айы, қазан айы өзі бір құс келіп, құс кететін кездерде өте қатты құбылмалы болады. Мына карантиннің вирустың үшінші волнасы келеді. Адамдар өте бір-біріне агрессивный болады. Агрессиялық уақыт болады деп өзі бір менің түйсігім сондай бір нәрсені өзіме келді. Содан кейін мен 2 ай болайын, менімен бірге жүгірген, менімен бірге бәйтеректің жанынан тілек алған, ол YouTube-та бәрі сақталып тұр. Қыз-келіншектер біледі. Мен мысалы ауырмай тұрып, ауырмаудың жолын іздейді ана. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді ғой. Сонда ауырмайтын жол іздейін деп халқым үшін, елім үшін, себебі бүлік бірақ күнде шығып кетуі мүмкін. Мен халықтың, елдің дүрлігуін, соғысты қаламаймын. Революция емес, бізге эволюция керек. Сол үшін 2 ай мен осы елге де
деп өзім мен сіздерге айтқан болатынмын сол таңғы эфирлерден шығып жүрген кезде таңертең шыққан кезде бір кедергіні жарып өтуге әр қызға айтқан болатынмын егер менімен бірге марафон жүрсеңіздер таңертең жаттығулар айттым түрлі психологиямды айттым бар білгенімді айттым сол жерлерде мен қазір де қойып алып бірінші күннен бастап тағы да бір жүрсеңіздер болады сол кездерде мен айтқан болатынмын өзіңіздің жүрегіңізде не сұрайсыз бала жете алмай жүрсіз ба жоқ баспанаға жете алмай жүрсіз ба жоқ қызметке жете алмай жүрсіз ба қарыздан құтылып жүрсіз ба әйтеуір өзіңіздің жүрегіңіздегі бір сұрақпен бір тілекпен таңертең менімен бірге шығыңыз деп басында бір ай дедім бірақ кейін екі айға созылып кетті сондықтан сол кезде мен бүкіл менің өзімнің жеке өзімнің бір қалай айтсам екен тілегім ел үшін болды күнде бәйтеректің жанында я аллам елімді аман жұртымды тыныш халықтың ол кезде праймериз туралы өте қатты бұндай шу болмаған болатын әлі ешкім өзінің үміткерліктері әлі тіркелмеген болатын тіркеу әлі ашылмаған болатын бірақ мен сол кезде өзім ішкі үнім түйсігім халықты ойлайтын адамдар жиналса екен и мына праймериз ол сондай алаң болып тұр ғой халықтың белсенділері халқым деген адамдар мейлі мен болайын болмай ақ қояйын бірақ елім деген азаматтар жүрегінде иманы бар адал үстемген азаматтар халықтың басына келсе биліктің басына келсе біраз нәрсені үйретеді біраз нәрсені өзгертеді үйретеді емес өзгертеді біздің жүйе жақсы біздің реформалар біздің нелер мысалы біз қасымыздағы орта азияның өзіне қараған кезде де біз көптеген алғамыз бірақ бізде кішкене жаңағы жемқорлық бар сосын не қазақ емес не орыс емес жаңағындай көптеген адамдар биліктің басында халыққа деген мен ойлаймын да бір сүйіспеншілік жоқ халықтың жанын түсінетін адамдар шықса ол тек қана мен емес өте көп қазақтың азаматтарын мен қазір көріп жүрмін әсіресе осы праймеризге қатысып жатқан онда тіпті тамаша болады деп ойлаймын жұмысқа тұру үшін алладан сұра деп бір кісілер сұрақ қойып оны бір кісілер жауап беріп күшті болып жатсыздар иә халқым мен сіздерді өте қатты жақсы көремін сізді айгүл айтып жатыр дейді енді әркім жала болады неше түрлі адам ер азаматтың басынан не өтпейді дейді қазір енді әйелдердің басынан да өтіп жатыр түрлі нәрсе адамдардың бәрі у каждого своя правда дейді жала деген бар енді қазақта көре алмаушылық деген бар мен бәрін кешірдім мен өзімнің еңбек бәрін жеңбек деген ұраным бар менің істеп жүргенім адал кәсібім адал қанша өзім тіршілігімді істеп балаларымды туып отбасым деп осы отаным деп енді кетіп бара жатқан әйелмін ешкімге шын жүрегімнен осы шын енді мен міне алты бала асырап отырған әйелмін ғой алланың алдында халық деген алланың бір аты дейді міне халықтың 1400 адам деген ол өте көп адам миллион адам деген өте көп адам халықтың алдында мен шын өзімнің ниетім осы 5 жылғы өмірім менің ешқандай секта емес ешқандай бір жерге кіріп алып бір үңгірді оқытып сүре оқу емес мен біреулерге сүре оқы десем мен 1000 адам бар семинарда ашық айттым ашық сіздерге мен ешкімді бір секта деп біреудің басын оқып алып өзіме әкеп аймай ақша төлеткізіп ондай емес мен ашық семинарлы адамдардың көзіне қарап тұрып айттым қазірде айтамын ниетім түзу қазақтың әйелі менің жасағанымды жасасыншы дедім құранның сүрелерін оқу адамның жүрегіне жан тыныштығын әкеледі менің шын ниетіммен жүрегімнен шыққан нәрсе аллаға қазақтың қыздарын әкелгім келді бір қадам болса да алланың 99 есімдерін жаттаңыздаршы деп таң намазында ораза айларында осы былтыр да биыл да шығып отырдым карантин кездерінде шығып отырдым халыққа бір болса да пайдам тисін бір ауыз сөзім болса деп және қазір де мен осы депутаттыққа билікке шын көңіліммен кетіп бара жатырмын бүкіл қазақтың әйелдері жылап жүрген сұрап жүрген әйелдер ең мен енді қалжыңдап айтамын ең чмосы мен сияқты болса екен деп тура мен секілді үйі бар күйі бар астында машинесі бар әйтеуір осындай бір дүкені бар бір бизнесі бар кәсібі бар болса өзін қорғай алатын менің өзімнің әйелдің төрт түгелі деп шын жанымнан шыққан программам бар ол деген денсаулығы әйелдің ол деген әйелдің тұрақтылығы тұрақтылық деген не тұрақтылық деген ол отан отбасынан басталады отбасы тұрақты болса отан да тұрақты болады мысалы сіздің күйеуіңіздің басқа жерде бір әйелі бар нақ сүйері бар дейді ғой қазақша айтқанда оны сіз смснан көріп қоясыз немесе тағы бірдеңкесін и ол сізге күйеуіңіз анда санда айтады может мен кетіп қаламын сені тастап
мен ана әйелді сүйем деген секілді, может, түрімен бетке айтпаса да. Сонда қалай әйел тұрақсыз? Әйелдің өмірі тұрақсыз, ол уже сенбейді ол күйеуіне. Әйелдің жүрегінде уже жандай мұң, көзінде мұң, жүрегінде үлкен жара жатыр. Боль дейді ғой орысша айтқанда. Одан кейін міне тұрақтылық, денсаулық, тұрақтылық, қауіпсіздік. Біз қазір әйелдердің барлығының жүрегінде қорқыныш, үрей. Ертең ақшам бітіп қала ма, кредитім төленбей қала ма, мына үйден арендамнан қуып жібере ма, үйсіз қалып қалам ба, вообще қорқыныш, осының жанында қалып қалам ба деген. Жұмысымнан шығып кетемін ба, мына ақшамды қалай төлеймін, қорқыныш. Әйелдің сол қауіпсіздігін сақ үйреткім келеді. Одан кейін төртінші нәрсе бұл әйелдің дамуы. Әйел адам ол біздің шариғат жағынан алсақ та, иә? Бізде көп жаңа шайтанымыз басым дейді бізде, иә? Көп біз эмоцияға беріліміз. Әйел адам әрдайым өсіп отырмаса, әйел адам төмен түсіп кетеді екен. Әйел адам бірінші қайтеді, ер азаматына жүгінеді. Күйеуге шыққанда біз не істейміз? Еркекке сеніп шығамыз. Осы маған, осы ұшпаққа шығарады осы адам. Осы адам маған үйретеді, мені қорғайды, мені тамақтандырады, мен балаларымды бағады деп сеніп шығамыз. Жылдар өте еркектен күдер үзіп көңіл қалған кезде әйел не істейді? Әйел өзіне қарайды, жан жаққа қарайды, жүгіреді уже. Қазір көп әйелдердің ең бірінші проблемасы осы. Қайда сенерін, қайда баратынын, кімге сенерін білмейді. Сол кезде әйелдер не істеп жатыр қазір міне? Бұл митингке шығып жатқан әйелдер, көп балалы аналар, ана акиматтың алдында. Олар бір какой-то процент қана. Әйелдің жаны ұшырған кезде, не істерін білмеген кезде әйел бірінші сол билікке барып, билікті жаулайды. Сондықтан әйелдің негізгі ішкі жан дүниесін мен жатқа білемін. Оны бір кітаптан оққан, немесе барып біреуден ести салған әңгімем емес. Сіздің өміріңіздегі осы менің парақшамда қазақ әйелінің өміріндегі бүкіл проблемалар менің өмірімде болған. Сол жетіспеушілік, сол күйеуден проблема, сол қайын жұрт, сол бизнестағы, сол алдау, сол жала жабу, сол бүкіл нәрсе қазақ әйелінің басында қандай проблема бар десеңіздер, соның бәрі менің басында болған. Бірақ мен содан ақырындап өтіп келе жатырмын. Step by step дейді ғой, шаг за шагом әдемі болып өтіп келе жатырмын. Өсу процесіндемін әрдайым. Және жүрегімде менде сол ниет. Өзіммен бірге қазақ қыздарына сол нәрсені үйретсем екен. Осы психологияға, жан дүниеге көзін ашсам екен деп. Бұны 90-шы жылдары бізге Сара Алпысқызы Назарбаева, Сара апамыз негізі бастаған. Өзіне өзі тану сабағын бастаған, мектептерге кіргізген. Бірақ ол кісінің видимо енді жасына қарай ма, әлде жаңағыдай өзінің бір саясатқа қандай да бір кіріскісі келмеді ма, тоқтап қалды да ол энергия. Өзіне өзі тану сабағынан бізде мектепте сағаты жоқ, еңбектен беретін апай, бірден кей дегендер бере береді ғой. Негізі ең басты сабақ мектепте кіретін бұл өзін өзі тану сабағы. Егер де келін қай жаққа бара жатқанын, қандай қайын жұртқа ертең баратынын, қандай кризис, қандай қиындық болатынын біліп кірсе, күйеуге шығатын қыз өзінің күйеуін көзі ашық таңдап десе, ондай кризистер болмас еді. Сондықтан бұл жанды емдейтін ғылым, бұл психология. Менде ол бір жаңағындай көп енді адамдар қазір менің жаңағы атағым, даңқым өскен сайын, билікке барам деген бір нем болған сайын енді көре алмаушылық болып жатады, түрлі жала жалып жатады, жаңағындай құралай бүйтті екен, өтірік психолог. Ешқандай өтірік психолог емес. Кәдімгідей менің айтып жатқан дүнием 5 жыл бойы қаншама адамдардың жанына ем болып жатыр. Сол кездерде сіздер 5 жыл бұрын қайда болдыңыздар? Қымбатты сол айтып жатқан кісілер. Неге халыққа бір кішкене де болса осындай үн қоспадыңыздар? Сол кезде неге шығып, әй халқым жылап атқан, мен қанша адамның жан жарасын емдеп жүрмін? Көздерінің жасын тиіп жүрмін, демеу болып жүрмін, қолдарына өзім оқыған сүрелерді, мына Фатиханы бір рет оқы, Ықыласты үш рет оқы, Фалақ пен Насты 40 рет оқы, үйіңнің ішінің энергиясын тазала, балаңның жанына Алланың 99 есімін қойып қой деген нәрселер, бұл бір секта немесе заңға қайшы десеңіздер, бұдан кейін мен оны айтпай ақ қояйын. Болды. Бүгіннен бастап мен сіздердің алдарыңызда дінді барып мешіттен оқып алыңыздар. Менің бір ғана қатем, мен сіздерге сол діннен жаңағы өзіңнің жүрегіңнің қалауын, егер барлық жақ жабық болып тұрса, адамда көзі жабық, бәрі көңілі жабық, өмірде елдің бәрі тастап кеткен, қиналыста тұрғанда кім көмектеседі? Тек қана жаратушы Алла. Ал Аллаға біз қалай барамыз? Алланың сөздерімен, Құранның сөздерімен барамыз.
Егер де бұл нәрсе меған қатты кедергі болып, меған қазір мен діни сауаты жоқ, сондай бір нәрселерді білдірдім деп айтсам, мен бүгіннен бастап уәде беремін, еш жерде ештеңке айтпаймын, таза психологиямды айтамын. Ал психология ілімі ол бүкіл коучтар, бизнес-тренерлер Қазақстанда өте көп. Менен басқа да айтып жатқан, қолымда бір сертификаты жоқ, өмірімде практикасы жоқ адамдар өте көп. Мысалы, айтсаңыздар, толжат айтатын адамдар, бірақ енді жаламаған жауы жатыр. Менің айтып жүрген әңгімемнің бәрі дұрыс. Семьяңнан ажыраспа, отбасыңды түгенде, өзің құрал, жан-жағыңды түгенде, анда-мында шаба берме. Экстрасенс, жаңағы секта, бірденке, анау оқиды екен, шаба берме. Кітап оқы, міне, қолыңа кітап оқы. Әлемнің мықтылары, данышпандар, талай кітаптар жазып кеткен. Шамаң жетпей атса тренерларға бар. Сабақ оқы, бизнес-тренингтерден оқып ал. Менің айтып жатқан әңгімелерім бәрі кәдімгі қазақ әйеліне керек, сауатты көзі ашық адамдарға керек нәрсе. Және ол менің өзімнің бойымнан полностью өткен нәрсе. Мен мысалы біреуді оқытып алатын, немесе біреуді нетіп алатын болсам, онда сол адамдар неге барып, елдің бәрі бір-бірін оқытып алмайды? Неге адамдардың бәрі барып күшті болып кетпейді? Өте көп менде нәтижелер, мен всегда нәтижеге жұмыс істеймін. Семинарлардан кейін туылған балалар, сақталған отбасылар, жан тыныштығын тапқан әйелдер, бір адам мені жамандаса, мың адам жан тыныштығын тауып жатыр. Сондықтан бетке өпкелеп мен тонымды өртемеймін. Кетіп бара жатқан жолымнан мені жаңағы ит қапты деп мен қапсам, адамдығым қай жерде дейді. Сондықтан барлық адамдардан кешірім сұраймын. Артық, кем, кетіп жатқан жерлерім болса, мен пайғамбар емеспін. Мақпал Жүнісов апам айтқандай, мен пендемін. Қателескен жерлерім болса, сіздерден кешірім сұраймын. Бірақ бір нәрсені айтайын. Менде бәрі ашық. Осы Инстаграмда, егер де мен бірдеңкем жабық болсам, біреулерді сеп тағылдырып, ақшаларын орап алып отырсам, оның бәрі осы жерде жазылып тұратын еді. Мен семинарларға барсам ашық. Құшағымды кеңге жайып, сол адамдарға бар білетінімді үйретіп, бар әңгімемді айтып кетіп жаттым. Барлық ақпараттарым YouTube-та бар. Сағатта отырып тыңдасаңыздар болады, мен айтып жүрген әңгімемді. Сондықтан көре алмаушылықты қою керек қазақтар. Мен халыққа керекпін, мен билікке керекпін деп қазір сондай мақсатпен бара жатырмын. Менің дөңгелегіме таяқ тықпаңыздар. Маған наоборот сауымды кесіп, дұрыс құралай бар деп. Бір қазақ көтерілсе, бір қазақтың қызы көтерілсе, ол менің ойымша ешбір жамандық болмайды деп ойлаймын. Оның үстіне көп балалы анамын, Алладан үмітім бар. Балаларым үшін еліме қызмет етемін. Өзім үшін, халқым үшін еліме қызмет етемін. Шынымен осын прям жазып алсаңыздар болады, ертең билікке барып жатсам да, депутат болып жатсам да, осын маған көрсетсеңіздер болады, құралай сен неге бүйттің деп. Деп әңгімемді доғарайын, ал комментариямды қосайын. Баршаңызды жақсы көрем, сауатты халық, сауатты оқырманым, зиялы оқырманым, қазіргі мен тыңдап отырған көптен бері менде отырсыздар, 5 жыл бойы менің өмірім сіздердің алдарыңызда. Егер де маған жала жабылып, мені біреулер бір жерде айтып жатса, 5 жыл бұрын ол адамдар қайда болды? Менің атағым шықпаған кезде, иә? Атағың шыққанша халық тілеуін тілейді, атағың шыққаннан кейін өзің тілейсің деген осы болады екен. Сондықтан ол енді адамның өмірінде болатын нәрсе. Жауап бердім деп ойлаймын, нүктесін қойдым деп ойлаймын. Шын жүрегіммен тілегім ол сіздердің өскендеріңіз, біздің қоғамның өскені. Себебі осы қоғамда, осы елде менің балашағам тұрады. Менің осы жерде құда-құдағиларым отыр будущий. Менің 4 қызым бар, 2 ұлым бар. Балаларымды ертең сіздер Айдана ханыммен араңызда не болды дейді. Ойбай, енді ол кісі кім Айдана ханым деген? Түсінбей қалдым. Не болып кетті өзі? Енді Айдана ханым деген пайда болды ма? Жаным, бәріңізді кешірдім. Бәрін, мейлі жала жабыла берсін. Аққа құдай жақ дейді ғой, аққа құдай жақ. Алла тағала өзі реттер, өзі бәрін көрер. Мен Алланың алдында да, халқымның алдында да өзімнің арым таза, ниетім түзу. Ешкімнің бас кесіп, біреуді өлтіріп, немесе біреуден артық бір тең. Егер де мен семинарлар өткізсем, сол семинар өтетін жерлерге ақшасын төледім. Сол халыққа шын өзімнің беретін нақты ақпараттарымды бердім, халықты өсіруге. От души отработала. То, что мен алдым, тура соның бәрін отработала. Менің арым таза деп ойлаймын. Және бұдан кейін де бет көретін осы елдің алдында отырғасын.
Айдана деген сіздің, ойбай, не өсіп, мынау қамыңызды ойлап, достар, түсінбедім. Негатив болмасыншы дейді, иә. Негативтен позитивқа өтейік. Ал енді әдеттегідей сіздерге тілегімді тілеп қояйын. Алла тағалам осы менің осы жердің энергиясын бір сіздерге көрсетіп жіберейін. Осы салонды өзі алған кезде осы триумфальная арка дейді. Қатты қызығып осы жерден алған болатынмын. Өзіме қатты ұнайды осы жер. Ал енді Астанадан, басқаладан сіздерге осы бір керемет мәңгілік ел көшесінен тілегімді тілеп қояйын. Алла тағала сіздерге жан тыныштығын берсін. Менің достарыма да, дұшпандарыма да, мүмкін менің қазір сөзімді, көзімді жақтырмай отырған адамдардың бәріне күнде жатарда, таң намазында тілерім сол. Аллам сіздерді менен де бақытты қылсын, менен де бай қылсын. Құралай деген кім дейтін уақытыңыз болмай кетсін. Балалы болыңыз, бай болыңыз, егіз ол қыз тіледім сізге. Сізге тарихта атыңыз қалатындай қасиет, талант тіледім. Өсіңіз, өзгеріңіз, жақсылыққа, Алланың дұрыс жолымен жүруге Алла сізге насип етсін. Шын жүрегімнен кешірдім және барлық жақсылықты тіледім сіздерге баршаңызға. Достарыма да, дұшпандарыма да, мені жек көретін де, жақсы көретін, бәріңізді жақсы көремін. Бәріңіз маған Алланың жіберген бір себепші, бір Алланың сүйікті құлдары дейді ғой, Алланың бір сүйікті құлдарысыздар. Сондықтан үй сұрағаныңызға Алла үй берсін, күй сұрағаныңызға күй берсін. Кеше ғана менде Бақтияр Артаевпен керемет сұхбат болды. Аллам сол кезде Бақтияр айтып жатты. Бізде қазақта екі дүркін чемпион жоқ деп. Қазақ ұлтынан шыққан. Сондықтан мен тыңдап отырған аналарға тілерім. Ұлдарыңыздан қазір көпшілігі көп балалы ғой. Әйтеуір бір ұрпағыңыз екі дүркін, үш дүркін чемпион болсын. Бақтиярдың әкесінің бақытындай, осы Бақтиярдың несі менде сақталып тұр. Болған эфир кешегі. Тыңдап көріңіздерші, керемет. Сондай бақыт тіледім сіздерге. Ұрпағыңызбен мың жасаңыз. Сосын ешкімнің мазасын алмай өмір сүріңіздер. Ешкімнің. Ұрпағым өссін десеңіз, ұрпағыңыздың жолын ашаңыз десеңіз. Біреудің мазасын алдың ба, оны ұрпағыңнан ұстайды Алла. Ешкімнің мазасын алмай, ұрпағыңыздың жолы ашылу үшін, жеті ұрпағыңызға дейін, жаңағы ұрпағыңызбен мың жасау үшін, дәл қазір өзіңізбен алсыңыз. Және Алладан күні бойы сұрай беріңіз. Алла тағала барлық ұлдарыңызды, қыздарыңызды батыр етсін, бақытты етсін. Көңіліңіз жайланып, өміріңіз майлансын. Кеткендеріңіз келіп, кетіктеріңіз түгенделсін. Дастархандарыңызға тоқшылық, өмірлеріңізге молшылық тіледім. Қиналып отырған адамдардың Алла тағала өз періштелерін жіберіп, бастарыңыздан сипасын. Әумин. Сау, саламат болыңыздар. Мені уже қыздар ұсып жатыр. Сау болыңыздар.